сәлеметсіңдер ме қымбатты оқушылар біз өткен сабақта Рефракторлық кезеңді өткенбіз естеріңе түсті ма сол кездегі ең ә, рефракторлық кезеңнен кейінгі біздің өтетін тақырыбымыз бүгінгі бірыңғай салалы бұлшық ет туралы ә, біз қазір осы сабақта бірыңғай салалы бұлшықет пен көлденең жолақты бұлшық еттердің өзінің ерекшеліктерімен танысамыз сонымен бізде бұлшық еттер дегеніміз не бұлшық еттер тірек қимыл жүйесінің бір ә, бөлігі десек болады адамда тірек қимыл жүйесі екіге бөлінеді біреуі енжар бөлім екінші белсенді бөлім осы белсенді бөлімге бұлшық еттер жатады бұлшық еттер қаңқаға сіңір арқылы бекінеді де ол қозғалысты қамтамасыз етеді сонымен бұлшық еттердің өзі неден тұрады бұлшықеттердің бір жасушасын миоцит деп атайды ал бұлшық құрылымдық қызметтік бірлігін миофибрилла деп атайды сонымен бұл біз екіге бөлеміз біріншісі бірыңғай салалы бұлшықет бірыңғай салалы бол ет оны гладкие мышцы дейді орысша екінші көлденең жолақты бұлшық еттер көлденең жолақты бұл еттер бірыңғай салалы бұлшық деп, мынаған толғы жазайық балар? және көлденең жақты сонымен бірыңғай салалы бұл ет дегеніміз ол гладкие мышцы ал көлденең жылақты бұл ет дегеніміз поперечно полосатые мышцы ал бірақ кейбір әдебиеттерде көлденең жұлақты бұлшық басқа тағы жүрек бұл етін ә, бөліп береді бірақ жүрек бұлшық еті де көлденең жұлақты бұлшық еттерге жатады енді осы бірыңғай салалы бұл еттің қандай ерекшеліктері бар оның ә, сипаттамасын қазір келтірейін иә бірінші Ә, бірыңғай салалы бұлшықетте ет миоцит ол бұлшықет ә, элементі болып табылады балалар бұлшықеттің элементі ә, миоцит дегеніміз бұлшықет жасушасы дедік иә бірыңғай салалы бұлшықеттердің пішіндері әртүрлі болады олар ұршық сияқты немесе жұлдызша тәрізді болады Ә, және бірыңғай салалы бұлшықет іші қуыс мүшелердің қабырғасын құрайды ал іші қуыс мүшелер дегеніміз не ол асқазан ол қуық ол қан тамырлар және ішектер жатыр осылардың барлықтарында ға, осылардың қабырғалары бірыңғай салалы бұлшықеттерден тұрады іші қуыс мүшелердің қабырғасын құрайды осыны ұмытып қалмаңдар енді бұлардың жиылғыш елементтері миазинді талшықтар болады ол жа, ол жасушалар осы бұлшықет жасушасының өсі бойынша өтеді ал миофибри... миофибрилаларында көлденең сызықтар болмайды ал неге көлденең сызық болмайды себебі ә, бұл жиылғыш қызмет атқаратын ә, нәруыз ретсіз орналасады сондықтан миофибриллаларда көлденең сызықтары болмайды осыны естеріңнен шығармаңдар және жыш жиырылуға қатысатын тропонин немесе тропомиазин кешені нашар дамыған және эндоплазмалық ретикулум дамымаған қозғыштығы төмендірек, және ұм, бұл төмен, қозғыштығы төмендірек сондықтан жиырылуы ол ұзаққа созылады міне бірыңғай салалы бұл бұлшықеттің осындай ерекшеліктері бар екен сонымен оның пішіні не сияқты балалар ұршық немесе жұлдызша тәрізді тағы да айтам, олар жиырылуға қатысатын тропонин немесе тропомиазин элементтері нашар дамыған осы бірыңғай салалы бұлшықеттерде болады енді ә, қозу бір талшықтан екіншісіне беріле алады бұл бұлшық және жиырылуы баяу жүреді және бұларда жиырылу ұзақ жүреді баяу және ұзақ жүреді ә, одан соң Ә, бұл ұзақ ә, тоникалық жиырылу тән рефракторлык кезеңі қаңқа бұлшықеттерге қарағанда ұзағырақ болады Сүнік тұғы иә бұл неге байланысты айтылды бұл бірыңғай салалы бұл байланысты айтылды енді күлденен жолақты бұлшықет бізде жүрек бұл еті де күлденен жолақты болып табылады және қаңқа бұлшықеттері де көлденең жолақты бұлшықеттерге жатады бұлар неден тұрады бұлар симпластардан тұрады бұл ә, бұлшықет талшықтарынан құралған ұлпа элементі болып табылады ә, бұлардың жирылуын қамтамасыз ететін төрт элемент бар енді осыларды осыларға тоқталып кетейін қандай элементтер бірінші миофибриллалар бір бірмен тығыз байланысқан жақсы байланысқан миофибрилла дегеніміз не еді бұлшықеттің құрылымдық қызметтік бірлігі осыны миофибрилла деп атаймыз және осы миофибриллалар актин және миазин нәруыздарынан тұрады актин деген және миазин деген нәруыздар ол жиырылғыш нәруыздар олар бұлшықетті бұлшықеттің жиырылуына қатысады Ә, екінші реттеуші комплекс тропонин, немесе тропомиазин ә, болады бұлар жиырылуды басқарады және бұлар өте жақсы дамыған болады үшінші саркоплазмалық ретикулым т ә, талшықтармен л каналдарын құрайтын ә, жүйе ә, бұларда иондалған кальций болады ол ә, иондалған кальций жиырылуды бастайды яғни бұдан басқа бұларда ә, бұл бұлшықеттерді энергиямен қамтамасыз ететін митохондриялық жүйе жақсы тамаған міне балалар біз бұлшықеттерді сонымен нешеге бөлдік біз бұлшықеттерді екке бөлдік бірыңғай салал бұлшықет көлденең жолақты бұлшықет ә, осы бұлшықеттерге бүгінгі сабақта сипаттама бердік сендерге бүгінгі сабақ түсінікті деп ойлаймын келесі сабақта кездескенше сау болыңдар